Ассаламу алейкум, баршаңызга. Ассаламу алейкум, каналым сазларым, қонақларым. Мен азыр Нүкіс қаласы, қыз кеткен ел аты, 33-ші санлы Мәкен Бұқаралар жиынына қарасылы Тұрсынай Ақынова көшесінде тұрман. 28-ші жай мына жай. Абай деген ағамыз жасайды екен. 65 жасты қарсы алған ағамыз, екі қызы бар екен. Бұл үйге келуім себебі тоғын, газын январь айында қиып кеткен екен. Әзір қызы бар, қызынан бір-екі ауыз сөз сөйлете аламыз. Мына 33-ші саны Мәкен Бұқаралар жиынының басылығы Қойшы Қара деген. Кеше жақында жәпісілер әм шығып жүрді, одан кейін мына жақын жерде тұратұғын Әлдібай ағамыз бар еді. Оған жағы киілген киімдерді жыртық нәскелерін беріп жүрген адам. Сол мына әзір үйде сол Қойшы Қараның территориясы болғаннан кейін өзіне көрсетейін деп отырмыз. Сол мақсатта келіп едім. Әзір біргелікте барып көреміз. Газды үсі жерден ажыратып кеткен. Одан кейін тоғының жағдайы міне көрініп тұрған болса. Тоғын. Әзір оны да сұраймыз, қанша уақыттан бері үзіп қойғанын. Бағана келіп сұрағанымды да айтты, отын жағы отырмыз деді. Енді міне ақиқаттанам отын жағы отқан екен. Ассаламу алейкум. Фамилияңызды кім? Мәмбетназарова Мираш. Мына тоғыңызды, газыңызды қанша уақыттан бері жоқ? Қазір бір екі ай болды. Екі айдан бері жоқ тоғым. Тоғыңыз январь айынан бастап жоқ па? Январьдан бастап жоқ. Мына домкомларға барып көрдіңіз ба? Бардым. Не спонсор болса дейді. Спонсор болса дейді онда да. Басқа жәрдем берілді ма? Бермеді еш. Темір дәптерде я... Темір дәптерге алып қойып еді мені. Алып қойып еді. Карантинді қашан алып қойды оны темір дәптерге? Темір дәптерге алып қойды. Сөйтіп мен сұрадым, жәрдемам сұрадым, Гүлшинам сұрадым. Ең жағдайы төмен адамларға береміз деді. Әкең жұмыс істей ме? Әкем жұмыс істемейді. 300 мың. Яқ. Неше боласыз семьяда? Мен өзіңіз папамнан екі қыз. Екі қыз. Енді темір дәптерде болсаңыз, карантин уақытында қандай бір жәрдем берді ма? Карантин уақытында жәрдем пұл берді. Жәрдем пұл берді, иә. Отын жағы отырсыз ба? Ауа, от жағамыз. От жағы отырсыз. Далаға от жағамыз. Далаға жағасыз. Далаға от жағамыз, сөйтіп күлін апарып үйге ыстамыз, сөйтіп отырдық. Сөйтіп әркімнің үйінде бір қонып шығайын деп жасап келдім осы уақытқа дейін. Адамдардың үйіне қонып шығайын, мен қонып келейін. Түнде ұйықтай алмай ауырмам қалдым оның үстінен. Тамағым ауырып, оныма жасау мүмкін емес болып жатыр ғой. Әркімнің үйінде бір қонып жүрсе. Міне көріп тұрған болсаңыз, құрметті жоғарыдағы басшылар, яғни атап айтатұғын болсақ, Шаңарақ мәхәлені қолдап қуаттау министрлігі Сағындық Тұрманов, сіздің мына қол астыңызда істеп отырған Маканкомлар осындай жағдайда құрметті блогер Бақтияр Қадырбергенов айтқанда, кешегіде айтты ғой өзінің Телеграм каналында, сіздердің бір қолыңыз бос болса, біз домкомлардың істеп отырған жұмыстарын көрсетер едік. Әзір біз 33-ші саны Қызылқұм Мәкен Бұқаралар жиынына да баратұғын боламыз. Ояқтың өзінде де газ жоқ дейді менің естуім бойынша. Олардың өзі де. Енді мына халық әзір арыз шағымын айтып барайын десе, ол жерде отырған домкомның өзі жоқ. Одан кейін айтайын деп отырғанбыз, күнкөріс жағы қалай отыр енді? Күнкөріс жағы енді қазір мен балам десатқа да алмай тұрды. Жұмсам істей алмай жатырмын. Баламды бағатын десатам не қылмай жатады, алмай жатырды. Сол мен біреулердің үйіне барамын, жұмысын істеймін, сөйтіп тамақ шайын сол жақта ішемін. Күндік жұмыс істеп. Болмаса таза жылда Новый год күні подарксын беремін деп подарка да бермеді таза жылда. Президент сауғасын. Президент сауғасын алмадық. Десат бермейді бірақ. Президент сауғасын ол жағы айтқанымыздай домком Қойшы Қара енді жағдайы барларға берген шығар, ол жағы маған қараңғы кімге бергенін. Әлбетте енді таныс біліс деген күшті болады ғой. Соларға берген болар. Тағы айтатұғыным, мына газге қанша қарызыңыз бар?
Газге 350 мыңдай қарызымыз бар. 350 мыңдай. Ал тоққа? 2 миллион 300 мыңдай қарызымыз бар. Тоқты қашан қайтып кетті? Январдың басында 10-да. 10-да екеуі де сол бірдей. Тоққа суымызда да қарыз бар. Суымызда су? Жоқ. 1 миллион 700 мыңдай қарызымыз. 1 миллион 700. Суға ма? Суға. Біраз қарыз болып су. Енді бір жағы енді мына данкомлар жоқарда отырған басшылар жәрдем бермегеннен кейін енді халықтан көмек сұраймыз. Ілажы барынша сол сақи инсанларымыздан, ішпілер мен аға апаларымыздан қолы ашық инсанлардан жәрдем сұраймыз үш шаңараққа. Сіздің пластик картаңыз бар ма? Бар ғой. Пластик картаңыз бар? Қарзым, магазинде қарзым бар, 700 мың. Магазинде де қарзым бар? Магазинде қарзым бар, неяқта көз үйді. Егер бізге пластик картаңызды берсеңіз, біз сол экранға қойсақ, жаңағыдай елімізде сақи инсанлар көп, қарап тұрмыз, бір жағына жәрдем берер. Тоғыңызға, кәзіңізге, қарыздар несіне төлеуге. Ішті көрсек болады ма? Болады. Қай жерге отын жағы отырсыз, қай жерге не отырсыз? Далаға от жағы отырпын, үйге пеш құрайын деп, пешке жағы неғыламай қалдым. Пешке 40 мың сомдай не алады екен да? Қол ақыры соққан үшін оған кепшем таба алмай қалдым. Кепште сөйтіп бұзып кеше өзім пешті соғып түтеп кетті. Мына электростан келді, бұйт жағы отырма деді маған Гүлнара апа да. Бәрі кеттіксе енді жағы өрт қауіпсіздігі деген бар ғой, сөйтіп түтеп кеткенде пешті бұзып тастадым, кеше шығардым, сөйтіп мына жаққа тасыларын бәрін шығардым, сөйтіп үйлерді сыпардым. Түтеп кетті да, мүмкін емес жайын іші. Түтеді ғой енді, өртке қауіпті ғой ол деген. Жан жағыңызда қоңсыңыз бар, басқасы бар дегендей. Одан кейін айтайын дегенім, ең соңғы рет мына данкомға қашан бардыңыз? Кеше жақында бардым. Жақсы, ішті бір көрейік. Үйіңіз екі комната, иә? Ага, екі комната. Пештерден қойып істеп келіспей қалды. Өзім істей алмай қалдым. Отынды қаяқтан сатып алып отырсыз ба, қалай? Яқ, отынды мына нелерде тұтылады, қидық. А, өзіңіздің жеріңіздегі, иә? Жердегі қидық, солар тұтылады, қидық, мына жақта ауқат пісіреміз мына жерде. Ауқат пісіріп тұтылады, не қалады? Үш жерде ауқат пісіресіз ба? Қазанға шелпек сондай нелерді пісіреміз. Сол еш жаңағы қиналып қалды, қатты. Ауырдан қалдық оның үстінен. Дамкомға барсақ, ол спонсор деп айтады. Үсенова Дилбар Каракузовна, Ахонова 30-шы айда тұраман, қонсым Абай, әкесі қызым Мираш. 30 жылдан берін жан қонысы болып тұрыппыз. Ауа, бұның шешесі Тамара еді, бішара қайтыс болып қалды, тие берсін. Ауа, азында енді 7-75 жылық болғаннан кейін бұлар қатты қиланып атыр. Ауа, қатты қиланып атырыпты міне. Ауа, енді бұныңан бір бақты кескен жоқ, міне айдай баласы бар міне, екі жақлама қысым міне қайққа бара жағаны білмей жүр. Қонсобалар мәркім өз күніне сау болсын, біреу ауқатын, біреу нанын, осыны-бысыны береді. Ауа, енді бұл жерде бұл қызы виноват емес, бұған әкесі соған бала қойсын, соған бала қойсын дейміз, например. Мына қызы бейшара біреудің кірін жуады, қаймекапасының үйінің полын жуады, кірін жуады, 5 сом, 10 сом беріп жібереді, нан алады, сүт алады, ауа, нан сүтін алады, жақында міне тісі ауырды, бейшара не қылатынын білмейді міне, қайыққа кетеді оның. Сол міне сондай инсандар бар, міне сондайларға міне көмек берсе, Құдай сақасы мың болып, бала шағасының рәтіні көргей. Міне әзіргі халқымыздың міне
жан қонысы болып шешесін тие берсін, көз көрген болғаннан кейін мына қонсы ретінде айтып отырыппан, көмегіңізді бір беруге со қожалыққа ілтимас етемін сіздерден. Ауа, ілтимас етемін. Ауа. Сол қатты қиланып жүр мына қызды. Мен әм шешесі мен әм қонсыма менімен ойласады. Ауа, Дилбарапа не қылайым, Дилбарапа не қылайым деп. Ауа, әр кімнің қожалығы өзі менен екі ортада міне баласы бар міне. Олам міне нәмнаған бала болып атыр. Күйеуім ішеді бұның. Парғат деген жігіт ішеді. Ауа, көшеге келіп талай ұрсады, талай мертік ұрып кетті міне қызы. Ортасынан напрямик мен түсемін, талай қонсылар міне біледі. Ауа, қоя қой десе, балам үшін келемін дейді. Ауа, балаң керек, қатының керек болса, қожалық болса десе, ауа, мен элементке беремін десе, элемент десе байы жүгіріп қатынын ұрғысы келеді. Элемент десе жан шығып кетеді күйеуінің да. Постоянно келсе баласын көргенде трезвый болып келмейді. Қашан қарама келсе пиян болып келеді да. Жүгіріп жортып жүргені мына қыздың да. Ауа, со ілтимас сілерден, халқым елім, ауа, көмек беріңдер со қызға. Менің өзімнің қызымдай жан қонысым болғаннан кейін жүрегім ашыватыр со қызға да. Біздер анамыз. Міне пластикесіне күйеуіңізден шыққаныңызды беріңдер, ілтимас етемін сілерден да. Күйеуіңіз нешінші жыл? 69. Әзір бөлек семьясы бар ма, я бойдақ жүр ма? Бойдақ өзімен өзі жүрді. Басқаға не қандай дайын? Қаяқта тұрады ол? Генералда тұрады. Сол Герсоттың жігіті ма? Герсоттың жігіті. Ол жаңағыдай қол көтеретін болса, мына ішкі істерге, мына өзіміздің неге участковыйларға хабарласпайды? Ауа, хабарласты, талай хабарласты. Ауа, талай келді. Олар не қылды? Бір тәртіпке салды ма? Қайталап кете берді. Бірақ жұмыс істей ма? Тұрақлы жұмысы бар ма? Яқы, еш жерде істемейді. Еш жерде істемейді? Еш жерде істемейді. Яқшы. Әзір күнде бірге жасап атқан жоқсы. Ажырасқансыз. Закисте барсыз. Закисте жоқсы ба? Яқшы. Міне енді сөздің жұмағы айтарымыз. Осы қол ашық сақи инсалардан жағы айтқанымыздай, ешкімді ешқандай мәжбірлеу жоқ. Осы экранға көрсетілген карта номеріне өзіңіздің күйеуіңізден шыққан қол көмегілеріңізді берсеңіздер. Одан кейін сіздің телефоныңыз бар ма? Телефон залогта тұр. Телефоныңыз жоға. Телефоныңыз болса, сіздің телефон нөміріңізді қойып, на, не қалар едік. Яқшы, үйіңіздің адресін қоярмыз, жаңа пластигіңізді қоярмыз, пластигіңізге енді не қалар. Міне, құрметлі Шаңарақан Мәхәлі қотылау министерлігі Сағындық Тұрманов. Міне, жағдайды көріп отырыс, дамкомларыңыз. Жағдай, бар адамларға жағдай жасап береді. Ухотты да, пособиянда, мәселе, мұна балаға бір зат алып отырсыз ба? Балаңыз нешеде өтті? Төрттен өтті. Бұған ешқандай жаңағыдай жәрдем ақша болсын, пособия болсын ешқандай бермейді. Жәрдем ақша алдың ғой, өткізіп бар бір жылдай. Декабрьдің 4-інде тапсырды, аптасы болып кетті. Январда тапсырдым, олам бермейді сады. Сөйтіп кеше февральда тапсырдым да. Мен білмеймін енді оны. Онан көремін дейді енді. Бұрын алған жоқсың ба? Сен бір жәрдем пұл аламын деп жүргедің ғой, Мирас. Алмадым. Карантин уақытында. Міне сондай дамкомларымыз тек жағдай барларға, таныс біліске, сондайларға көмегін көрсетеді. Мынандай жәрдемге қатты мұқтаж Шаңарақларға ешқандай кеуіл бөлмейді. Бәршеңізге рахмет, сау саламатта болыңыздар. Аман болыңыз.